Қазір мынау экраннан бір сурет шығады. Сол суреттің астарында сіздер жақсы білетін бір ән жасырылған. Егер сіз сол әннің ең болмағанда төрт қатарын білетін болсаңыз, қолыңызды көтересіз. Дастарханның басына барам, шырқаймыз, ортаға шығып, қалаған сыйлығыңызды аласыз. Түсіндік қой? Олай болса, ең оңайынан бастайық. Бірінші сурет экранға шығарайық. О, міне, мына оңай өлең. Қыз тұр. Стоп деген знак тұр. Шелек тұр. Так, кім қол көтереді? Кім, кім, кім? Апа, кім көтерді бірінші? Так, құдалар жағынан. Құдаша, орнымыздан тұрайық. Кәне, орнымыздан тұрайық. Қыз тұр, стоп, знак, шелек. Өте оңай ән. Бастаймыз. Кеттік, бастаймыз. Девочка, стоп. Не дейді? Қандай өлең? Девочка, стоп. Не надо. Девочка, стоп, отыр. Қазақша өлең ғой бұл. Қазақша өлең ғой. Кеттік, әпке, бастаймыз. Таңертең. Әпке, иә, осы өлең, бірақ қайырмасынан айтамыз бұл, қайырмасы. Тоқтаңыз, сұлу қыз, су іздеген, танысқым келеді менің сізбен. Таныс, айтыңыз, атыңыз кім болады? Танысып көрмеп ем бұрын қызбен. О-о. Охосын айтпай ақ қойыңызшы, дұрыс, ортаға шығайық. Өте дұрыс. Ортаға шығайық. Қол соғып жіберейік. Айтыңыз, атыңыз кім болады? Танысып көрмеп ем бұрын қызбен. О-о, о-о, о-о. Қайсысын аласыз, әпке? Любой біреуін алыңыз. Бәрін 350-ден беріп жатырық десем. Қайсысы керек болса, соны алыңыз. Қайсысын аласыз? Соны. Ойбай, әпкем, бір магазин тұрған атысың, мынау қаншадан дегендей қылдың ғой. Ай, біреуін алсаңызшы, әпке. Құдай, рахмет. Біздің қазақта екі вариантта шапалақ ұрмайды, біреуінде байқамай қалады, екіншісінде көре алмай отырады өйстіп. Құтты болсын. Кеттік. Келесісі. О, міне, 4 деген сан тұр. Қайрат Нұртас тұр. Ей, ана жігітті мен танымаймын. Кім таниды? Так, мына қай өлең? Талай биледік осы өлеңге. Кім біледі? Қол көтерейік, қол көтерейік. Тез, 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 тез. Ой, молодец, әпке. Кеттік, шырқаймыз. Бастайық. Бастаймыз. Кеттік. Кім біледі? Молодец. Орнымыздан тұрып айтайық, шырқайық. Тез, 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 тез. Кім? Бастаймыз. Четыре татарина и один. Жоқ, айтайық та, четыре татарина деп адам сияқты. Кім біледі? Бастайық. Құдай, не істеп отырсыздар төртеуіңіз бір-біріңізге? Келе ғой, інім. Қол көтердік па? Айтайық. Аха, бастаймыз. Четыре татарина, четыре татарина, четыре татарина и один казах. Кому это на... Надо, никому не надо, кому это нужно? Никому не нужно! Билет, билет! Билет! Опа! И блатной казах. Поддержка қайда? Қошемет! Никому не надо, кому это нужно? Никому не нужно, никому не нужно. Молодец! Біздің магазинге қош келдің. Не аласың? Не аласың? Сондай аласың ба? Осындай жоқ па үйде? Шапалақ ұрып қояйық, құтты болсын, молодец! Сосын кішкене, құрметті қонақтар, бір сәл активный болайықшы, бір кішкене ат салсайық та тойға, а, деп отыра бермей. Кетті, келесісі. Мына орысша өлең. Бұны жастардың бәрі біледі. Вариант бар ма? Қол көтердік па, до конца көтерейік. Кім біледі? Орысша өлең. Молодец, әпке. Кеттік, кеттік. Так, қай өлең? Седан баклажан. Жоқ, айқайлап айтады ғой. Кеттік. Мен баклажан деген, сіз айтасыз. Лада седан. Баклажан. Молодец. Лада седан. Билет, билет. Поддержка. Баклажан. Лада седан. Баклажан. Лобовуха в хлам. Будто сидит низко, корпус по асфальту Қошемет! Высекает искры, копы на хвосте. Мы в зоне риска, я вообще не местный, да и дед. Лайкеры хотят, кипит интернет. И каждый парень, проходя ей, смотрит след. Вообще, вообще, вообще убила. Қайсысын аласыз? Любой нәрсе алыңызшы. Қайсысын аласыз? Любой алсаңызшы. Соны аласыз ба? Молодец. Құтты болсын. Қол соқпайық, құдалар жағы. Кеттік, келесі. О! Мынау күшті өлең. Мынау керемет өлең. Мынаны кім білет? Екі сыйлық берем. Екеу. Анау ай тұр. Тағы бір ай тұр. Ей, анау бір қара қатын тұр. Мына қай өлең? Қол көтереміз, қол көтереміз. Кім білет, кім білет, кім білет? Ой, апа, молодец. Кеттік, так. Білеміз ғой, бастайық. Онда не үшін шақырдыңыз мені? Жоқ, уверенсіз ба, қол көтеріңіз. Кеттік. Так, бастаймыз. Кеттік. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, Айсұлу. Айсұлу емес қой. Ақсәуле. Дұрыс. Ай, ай, ай. Биле, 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 биле. Мен де сенің жақсы әнің болайын. Қошемет. Ақсәуле. Міне, қара. Мына, көрдің ба, анау ай, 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 и, анау Ақсәуле ғой, танымадыңдар ма не? Ақсәуле ғой. Екеуін алыңыз сіз, екеуін. Екеуін алыңыз, мә. Екеуін, біреу. Екеу. Құтты болсын, қол соғып жіберейік. Ай-ай-ай-ай-ай-ай, Ақсәуле. Рахмет. Енді келесіні қара, келесі. Мынаны мектеп кезде айтатынбыз. Мектеп кезден бері білет бұны. Дайынбыз ба, әпке? Кеттік, шырқаймыз. Жаздапамның аулына барып едім қыдырып, бір қошақан алдымнан шыға келді жүгіріп. Аспандағы ай мекен, шешкер мекен, бал мекен, кеттім оны сағынып, қошақаным қайда? Қошақаның құдалардың алдында тұр. Дұрыс! Ауылына барып едім қыдырып, бір қошақан алдымнан Қошемет! шыға келді Рахмет. жүгіріп. Қайсысын аласыз? Любой бір сыйлық алыңыз. Тез тез алайық. Қайсысы? О, таңдап тұр ғой бұл кісі. Соны алсаңызшы. Мен не екенін мен де білмеймін әйтеуір. Кеттік, келесі. Мына қара. Мен шықтым ғой. Бұл мен туралы ән. Кім табады? Үш сыйлық берем. Үш сыйлық берем. Мен тұрм. Сұрақ белгісі тұр. Анау күн, анау ай. Кім білет? Кім табады? Қандай? Арман ай. Мына кісіге бір көк шай алып келіңдерші. Так. Молодец, әпке! О, тұрып айтайық, тұрып. Мен риза болдым бар ғой. Бірақ мені ұмытып кетпе. Кеттік, бастаймыз. Айым бекен ай, күнім бекен ай. Өзі сұлу, Өзі жас, бұл кімнің жары екен ай? Мен ғой. Айым бекен ай, Қошемет! күнім бекен ай, өзі сұлу, өзі жас, Кімнің жары? Міне көрді. Өзі сұлу, өзі жас дейді. Да, менен басқа сұлу бар ма мына жерде? Молодец. Қай сыйлықты аласыз? Қай сыйлықты аласыз? Үшеуін аласыз, үшеуін. Үшеуін. Қол соғып шығарып салайық. Кеттік, келесі. О, мынау әрі ән, әрі тілек. Біздің Жұмабектің достарынан жоқ па? Кім бар мына өлеңді білетін? Ағалардан, көкелерден бар ма? Ескі ән. Медеу Арынбаев айтқан баяғыда. Уа деп тұр. Так. Апа, сіз шақырдыңыз ба? Кім біледі? Ау. Ой, молодец. Аға, бастайық. Қандай ән? Кеттік. Ұстазым менің, ұстазым, өзіңмен өткен қыс жазым, қалдырған өзің мәңгілік Жанымда тұрар жаңғырып, ұстазым менің, ұстазым. Дұрыс емес. Так, дұрыс емес. Кім білет? Ал, так, анау жігіттер бір қол көтерді бірінші. Ана кісі көтерді ғой бірінші. Так, көк көйлек киген, былай тұрасың ба? Так, бастаймыз. Батыр. Орнымыздан тұрайық, бірінші батырдан бастаймыз, ә? Батыр болар мекенсің елін қорғайтын, ақын болар мекенсің елін жырлайтын. Әкім болар мекенсің елін ұрлайтын. Ойнайды. Батыр болар. Қол соғып жіберейік, дұрыс. Туғалы ақын болар мекенсің, жазар жыр әнді. Әкім болар мекенсің, елін сыйлай. Қол соғып жіберейік, достар. Рахмет. Кеттік әрі қарай. Ой, мынау қайтадан шықты ғой. Мына бағана Ақсәуле ғой, таныдыңдар ма? Кеттік. Мына өлеңді кім біледі? Негізі бәрі. Ой, молодец. Бейбіт. Кеттік. Алматы ғой. Бастаса енді. Алматының түндері ай. Бастасай. Қазір нені? Алма. А, кеттік. Қазір, қазір, жоқ. Ой, мына камераға қарап айтайын деді ау. Видео қосылды ма? Видео. Кеттік, бастаймыз. Алматының түндерін ай таудың Алматының күндерін ай ұрлап ұмытып. Отыр екі. Дұрыс емес. Кім біледі? Молодец, апа. Кім біледі? Апа, сіз өзіңіз білмейсіз ба? Бәрін шақырып алады былай қарай. Кеттік, бастаймыз. Аппақ келін алып келем. Бастау керек соны. Аппақ келін ап келем. Қызыл алма жеп өскен деген. Жүріңіз енді. Дұрыс қой, шапалақ ұрып қояйық. Дұрыс емес, қайда? Шапалақ қайда? Хей, хей, хей. Билеп, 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 билеп. Аппақ келін ап келем. Қайсысын аласыз, әпке? Үш сыйлаңыз. Біреу, қайсысы? Мынау күшті. Астындағысы күшті, апа. Апа, астындағы күшті. Апа, астындағы күшті деймін. Анау күшті деймін. Қол соғып жіберейік апама, молодец. Кеттік, келесі, соңғы сау деймін осы. Мынау қыздың ауызы жабық тұр. Ана бір баланың басы есікке қысылып қапты. И анау түс көріп жатыр. Сосын гүл тұр. Мынау ескі ән, бәрі біледі. Вариант кімде бар? Молодец. Білеміз, әпке? Чик, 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 чик. Кеттік. Бастаймыз. Түн астында. Ау, Айлы түн астында. Не істеп жатсыңдар? Білмеймін ғой. Айлы түн астында не істеп жатсыңдар, білмейді екенсіз. Ескі ән. Ақбота Керімбекова айтады. Білеміз ғой, қайырмасы. Кеттік. Қайырмасы. Сөз таппаймын мен. Айтуға. Сөз таппаймын айтуға, мен жүремін қыдырып. Қыдырып емес, қысылып дейді. Бас қысылмаған ғой. Түсімде де жүрсің. Түсімде де жүрсің ғой. Аппақ гүлдер, аппақ гүлдер, аппақ гүлдер осы. Ұсынып, дұрыс. Таппаймын Келіңіз. айтуға, мен жүремін қасып, түсімде де жүрсің ғой. Аппақ Қайсысы? гүлдер, аппақ гүлдер ұсынып. Молодец, рахмет. Енді соңғысын қоя салайық, сонымен ары қарай. Ого, кім білет? Хит. Кім білет? Тез, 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 тез. Басқа қыз жоқ па? Басқа. Тез, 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 сіздерден кім білет? Қол көтереміз, бастаймыз. Қош бол деп айттың, тағы да бірдеңе дедің. Ұйқым келмейді, ұйықтап кетемін. Молодец. Соңғы рет. Ой, рахмет. Баршаларыңызға керемет той жасаған тойдың иелеріне той құтты болсын!